Всем привет! Баршаңызға сәлем, қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен бумажный сюрприз ашатын боламын, және де бүгін менде бір жаңа коллекция. Бұл коллекция қандай коллекция деп ойлайсыздар? Именно мына ықылас қолдарым үшін кешірім сұраймын, и активтарын. Мен өзім вообще активім жоғалып кетті, видео көп салмай кеттім, кешірім сұраймын. Бірақ сіздердің маған сюрприздарыңыз бұл 100 подписчик. Менің арнамда 4 айда 100 подписчик жиналды. Бұл өте күшті. Не, өте күшті. Қайтады. Жаңалық мен үшін. Бұл жерде 12 пакетик, осындай пакетиктер. Ең алдымен таңдайық. Бүгін осыны алайық. Бұндай коллекция менде болған. Бірақ активный болған жоқ бұл коллекция. И менде тағы да бір коллекция бар, бірақ сыймағандықтан мен оны қоспадым. Сіздерге үлкен рахмет осындай санды жинауға көмектескендеріңіз үшін. Мен мүлдем жиналмайды деп ойлағанмын. Вкусняшки. Осындай сары. Карантин. Осындай масочкамен. Он факт обо мне. Вот этот. Мен үйде просто жалғызбын. Сол себепті тіріле отырмын. Крестики, нолики. Інілерім, сіңлілерім, мамам, папам бәрі бір жерге кетіп қалған. И мен барғым келген жоқ та, қалып қойдым мен. Арнайы сіздер үшін, сіздерге видео түсіру үшін. Біз смайлик коллекциясын бітіреміз. Панда. Осындай. Космотема. Вот этот. Тезірек ашайық, себебі бізде өте көп коллекция. Ойбай, скрипош коллекциясы бар екен. Бірақ оны келесі видеода ашайықшы, пожалуйста. И вопросты да келесі видеода ашамыз, себебі өте көп коллекциялар көбейіп кетті бізде. Біздің распаковкамызда осыншама өте, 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 өте көп коллекциялар. Ең алдымен біз қазір осы каталогтан бастаймыз. Бұл жерде примерно слово коллекциясы және де панда, крестики, нолики коллекциялары бар. Слово, крестики, нолики и қандай коллекция? Панда. Вот. Қазір біз слово коллекциясын ашамыз. А, номер 5. Бұл сөзді көбі тауып жатыр, молодцы. Келесі видеода білеміз, өте оңай сөз. Панда коллекциясы. Мен 100 подписчиктің каталогын бүлдіріп алдым, мен жыртып алдым. Бірақ бірдеңе қылып жабыстырамыз. Хм деп тұрған. Хм деп тұрған. Сондай бір пандочки. Келетін уақыт болып қалды. Негізі, папамның, бауырларымның. Опа. Бұл звук маған қатты ұнайды. Бізде бір пакетик мына жерге қалай жабыстырайық? Осылай жабыстырайық. Біреу мына жерге сиятын болар. Келесі коллекция крестики, нолики. Бізге нолик түсті осындай. Менің мына лас қолдарым ұсқынсыз жаман болып көрінсем, кешірім сұраймын. Просто үйдегілер жоқта видео түсіріп алғанды жақсы көремін, себебі артық звуктар болады. Бізде қазір погода деген нашар болып кетті, жел болып кетті, бана күн шығып тұрған. И бізде миллион тжб болып жатыр, уже баға шығып жатыр. Уже басқа балдарға шығып жатыр, маған әлі шыққан жоқ. Білмеймін неге екенін. Көреміз. Шығатын шығар, может, үлгере алмай жатқан бар. Абайлармыз. Смайлик коллекциясы. Осындай пакетик. Тез түсіріп жатсам кешірім сұраймын. Кешірім сұрай беремін ба мен? И бізге осындай түсті. Бүгінгі көңіл күйім до конца осылай болса екен. Так. Міне. Так. Келесі коллекция скрипош, бірақ келесі видеода ашамыз. Себебі бізде өте көп коллекция. Карантин, коронавирус. Коронавирус, коронавирус дейсің. Бізге овощи, яғни қызанақ, морковь, қияр. Морковьті орысша айтып қалғанда қазақша айтып кеткенсің. Обложка. Обложкадан наклейка жасаған маған ұнайды. Бірақ өте ұзақ уақыт. Бірақ жаңа коллекция мен малярныйдан жасадым. Космотема. Осындай пакетик. Уақыт жетіп жатса, ана екі коллекция ашылмаған, екі коллекцияны ашармыз, может. Бізге осындай футболочка түсті. Тайдай футболка деген бар ғой. Бояумен жасайтын футболкалар. Соны ұқсап кетті ғой. Осындай коллекция жасағым келіп жүр. Бірақ менің суреттерімді байқасаңыздар, өте оңай суреттер, бәрі сала алатын суреттер. Простой, қарапайым, оңай суреттер. Байқайтын шығарсыздар өздеріңіз де. Так, коллекция вкусняшка для. Мне сыймай тұр әзірге. Міне осындай пакетик. Печенька түсті. Номер 7. Бұл бізде Элияға. Қорқып мен. Бұл біздің жаңа коллекция. Тағы көрсетіп қойдым ба мен. Коллекция он факт обо мне. Сүйікті тағамым горох және де манты. Достар, шынымен де жаман достар шығады аяқта. Қорқайын деп. Енді үйде жалғыз қалмаймын. Так, біз қазір приветті ашайық. Юлия Валя. Привет, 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 привет. Милана Гранди. Привет вам огромное, Дима. Так, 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 так. Мен оны толтырып алайын. Міне, жабыстырып болдық. Фокус-фокус жасап, фокус-мокус жасап. Қазір ашатын коллекция. Стока. Стока дей беремін. 100 подписчик. Мына жерін дұрыстап алғам. Скотчтап жабыстыра салғам. Вот. Міне солай демей салдым. Міне мына жер скотчпен қапталынған. Бұл малярный скотч. Опа. Опа, опа, опа. Бұл менің коллекцияларымның бірі. Қазір коллекция бар. Бұл бізде панда коллекциясы. Номер 4. Міне. И сіздерге бір бардак көрсетіп жіберейін. Вот, міне бір бардак. Міне, бір бардак. И әне бір бардак. Вот. Осының бәрін жинау керек. А, еще мында бір бардак. Ой. И бүгінгі менің видеом әрине, осы видеоның астына лайк басып, менің тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Келесі менің видеомды кескенше, всем пока пока. Пока пока. Сіздермен қоштасқым келмейді. Түсіре бергім келді видео. Но болмайды. Ал мен кеттім, сау болып қойын.